Шымкентте қантқа қатысты дүрлігу байқалмайды. Жаңа шахар шағын базарындағы сауда орындарында құмшекердің бір келісі 260-270 теңгеден босатылуда. Сатушылардың айтуша, бұрынғыдай тәттінің қорын жасамайды. Бір-екі қаптан алып сатады. Өйткені баға үнемі өзгеруде. Бүгін көтерме сауда орындарында құмшекердің бір келісі 260 теңгеден босатылса, бір сағат өтпей тәттінің құны 10 теңгеге көтерілген. Ақсукент ауылының тұрғыны Закия Асланова бағаның көтерілуіне қарсы. Сүт өнімдерін сататын отанасы біз сияқты көппалалы отбасыларға қиын дейді. Әр нәрсенің бағасын түсіру керек. Оны нан да көтерілді мына жақта. Оны да түсіру керек. Өзімізден шығып жатыр барлық. Қандай қымбат болып жатыр түсінбейміз. Біресе бензин дейді, біресе технология дейді, білмейміз. Арзан болу керек қой енді қант деген, ұн деген. Үкімет қантқа қатысты қалыптасқан жағдайдан хабардар. Жақында ғана алқалы жиында ауыл шаруашылығы министрі Өмірзақ Шөкеев бағаны көтермеу жөнінде аймақтағы әкімдерге тапсырма да берген болатын. Өткен аптада ресейлік қант өндірушілермен, ресейлік Беларус, Қырғызстанна, Евразиялық одақтағы қант өндірушілермен бір шақыр болады. Барлық қаншалықты бізге сұраныс бар, қант бар, соның бәрін қамтамасыз етуге келісті. Бағасы қазіргі нарықтағы Ресейдің бағасынан жоғары болмайды, яғни 35 рубль бір килограмна. Оның сыртында жаңағы ресейлік басқа да өңірдегі қант өндірушілер біздің жаңағы кондитерлік фабрикаларға тендер ұйымдастырды, ұсынды осы жерде жаңа бағаны төмендетуге. Біздің ойымызша жаңағыдай тендер болатын болса ұйымдасқан, ол баға біраз төмендеуі мүмкін. Шымкент республикалық маңызы бар қалалар қатарына енгізілгендіктен тұрақтандыру қоры жасақталуда. Жауаптылардың мәлімдеуінше, қазіргі таңда ұйымдастыру жұмыстары жүргізілуде. Ал азық түлік дүкендерінде қанттың бағасы 50-60 теңгеге қымбаттап, 300-310 теңгеге бірақ жеткен. 600. Сатушы үстінен 10 теңге қоятын мәлімдеуде. Өнімнің өзімдік құнына көлік және өзге шығындары енгізілген. Қан күнделікті алатын азықтың қатарында. Ертең қанттың бағасы қандай болады және сөрелерден табылады ма деген сұраққа ешкім дөп басып жауап бере алмайды. Өйткені бағаны нарықтың өзі реттеуде. Шынар Оразова, Елдар Жүнісханов, Камила Сайфуллина, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.